саламатсыздар ма біліп жүрегімге жазыламыз лайк басамыз иә yeah, мерчендайзер деген ә, америкадан келген ағылшындық сөз бұл деген енді ойламаңыздар тек қана товар салады мысалы кез келген компанияның товарын салып қояды бұл сонымен рахат жүреді бұлардың жұмыстары өте ә, ыыы жұмыстары өте ауыр демеймін ответственный яғни жауапкершілік жұмыс біліп жүремін жазыламыз лайк басамыз өтініш лайк баспай кетпен... қарап кетпеңіздерші лайк басып кетсеңіздер қуанатын едім иә yeah, мерчендайзер комментарий жазып кетіңіздер сіздер мерчендайзер болып көрдіңіздер ма иә yeah, жазып кетіңіздер mm -hmm, қандай жұмыс зарплата қалай деген так бүгін мерчендайзерге толықтай тоқталамыз толықтала, бұл дей, құр не деп кетіп мен кетіп қалмаймын сондықтан біліп жазыламыз лайк басамыз мерчендайзер жұмысы ақш құрама штатында шыққан сонау жиырмасыншы отызыншы жылдар иә бір мың жылдар көрдіңіздер ғой қандай ескі мамандық бірақ бізге күні келді екіге бөлінеді мобильный мерчендайзер, станционарный мерчендайзер деп так мобильный дегеніміз ол жан жақ торговый магазиндерге барып мысалы кока коланың мерчендайзері мысалы жан жақ магазиндерге барып соны товарды дұрыстап ретке келтіріп жалпы мерчендайзер деген иә товарды кез келген товарды соны орнына қойып дұрыстап әдемі көрсету иә yeah, иә yeah, мобильный деген визитный деп жатады жан жақ дүкендерге торговый центр супермаркеттерге барады ал деген тек қана бір торговый точкада жұмыс жасайды жан жақ брендтермен де жұмыс жасау мүмкін яғни ол тек қана бір торговый точкада жұмыс жасайды так давайте мен ана осы 2021 жылы бір ә, ә, досымның танысымен как жұм, раз жұмыс деп жүрдім ол пепси колада а де ә, мерчендайзер болды ода көп 200 жүз мыңнан басталды зарплатасы 300 жүз мыңға дейін барды дейді ода көп деген точка дүкендері бар сол жаққа келіп ана товарларды қояды фотоға түсіреді қазір мерчендайзерлер чисто приложениемен жұмыс жасайды иә соны ә, бана супервайзерге жібереді болды сонымен қараңыз жұмысы қалай мешиндайзердің дүкенге келет товарды орнына әдемілеп қояды шанын сүртеді анау Ана, мынау иә дүкенге келеді товарды орнына қояды сосын фотоға түсіріп жүреді бастығына болды Бо келесі дүкен сөйтіп қозғала береді иә көрдіңіздер көріп отырғандай интернетте обучение өте көп бірақ мынау енді 8 лет білмеймін баяғы сияқты сонда да қарарсыздар сонымен сіздер білесіздер мерчендайзер не екенін бағанағы досым мені көп ә, шақырды ә, мен бүйтіп ойландым негізі барғым келген жоқ шыны керек мен бұндай жұмыс ә, жастардың жұмысы деп нетіп не жүрдім иә сондықтан бір алып жүрдім бір сөзбен айтқанда мерчендайзерлер план орындау керек бана точкелерге барып деген сияқты так мерчендайзерлерде ә, минус плюстерін айтып кетейік плюстер опыт работы сұрамайды сізді ала береді иә үлкен гигант компанияларды алады сізден диплом сұрамайды опыт работы сұрамайды иә тек қана стажировка өтесіз болды сонымен ала береді иә зарплатасы да енді жақсы деп айта аламын қазіргі немен иә нарықпен салыстырғанда коллектив мощный десем болады я постоянно связьда боласыз коллективпен общение печение деген бұл жерде жаңа дос табуға болады жаңа мхм түсіндіңіздер короче в общем бүшім... общение печенье деген ғой бір сөзбен айтқанда мен че то ойланып кетдім компания пенсионный медстраховка бәрін төлейді сіз ол жағын уайымдамаңыз иә мысалы болашақта бір кредит алғыңыз келсе сіздің пенсионкаңызға қарайды бұл бұл жерде мерчендайзерде сізде пенсионка медстраховка бонус премия бұл жерде премия обязательно айтпақшы чем көп больше жұмыс жасайсыз тем больше оклад береді плюс премия береді еще бонус в общем береді соның өзі бір мотивация емес пе кейде свободный график иә көп жерде яғни өзіңіз білесіз қашан шығасыз иә тег планды орындасаңыз сіз бірден демала берсеңіз де болады оның өзі бір плюс емес пе так минустарын айтып кетейік енді салқын жерде кейде жұмыс жасап қаласыз енд холодильниктің қала, қасында деген сияқты шанды жерделерде жұмыс жасайсыз білмеймін ол минус па минус емес пе жалпы айтып жатырғаным кейде отчет мачет дегендерге иә анау мынау дегендерге уақыт кетеді чем товардың өзі қойған соғанда да бір минус өзі бір фотоға түсіру анау мынау ана жақтан бір отчет ана соң приложение көп жұмыс жасап кететіні бар кейде опять же ол компанияға да байланысты кейбір жерде объемды көбейтіп жіберуі мүмкін бағанағыдай иә ә... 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 бірақ оған зарплата болу мүмкін сондай да болуы мүмкін штраф көп салат, иә бүйтпесең былай штраф мына жақтан бүйтсең былай штраф план не то бір нетіп қойсаң былай штраф деген сияқты иә супервайзорлар бүйт сүйт деуі мүмкін бұны түсініспеушілік болуы мүмкін яғни контроль постоянно контрольда жүресіз соның бір өзі минус болуы мүмкін білмеймін кімге қалай так видеоны аяқтайық аяқ былай аяқтайық сонымен мерчендайзердің жұмысы қандай мерчендайзердің жұмысы товарды ә, салат, иә банағыдай холодильникке мысалы колаларды иә бірінші кетті так контроль жасайды товарларға не товарлар жоқ қанша штук жетіспейді деген сияқты соның барлығын қадағалап отырасыздар иә не жетіспейді, мысалы ба, мысалы бес штук кола керек деген сияқты мына точкеге соның бәрін жазып қадағалап отырады кейде компанияның бұйрығымен перестановка жасайсыздар иә ол иә ол перестановка дейді ғой сосын бағаларын ауыстырып отасыздар иә иә ценниктер жабыстырасыз мысалы бір уақыттар кола кездерін білесіздер ғой енді кола қанша тұрған ең басында ой рахатын так промо акциялар болса сол бана промо акцияларды іліп қою мына жерге жабыстырып қою көрінетін жерге қою деген сияқты да жұмыстары міндеттеледі товарлардың срок годностьтарын қарау керек қайсысы қай уақытқа дейін жарамдылық соның бәрін қадағалау керек және продажа иә сатылымнан ыыы отчет жасау керек иә біліп жүремін жазыламыз лайк басам, сіздер білесіздер бұлар кімдер екен не жұмыс атқарады тіпті мен сіздерге тарихын да айтып кеткемін иә